аяқ тазарту керек, бел тазарту керек, басқа керек. Иә, енді кеудеге келдік. Кеуде. Кеудеге бақ қонады дейді. Бағдар кен кезде біз сол кезде не мына бізде алған жалған намыс, жалған бір нәрселер бар. Жалған намыс. Иә, жалған намыс. Біздің көңіліміз, иә, көңіліміз. Жалған намыс деп түсінуге ол деген әрбір адам түсінбейді. Мына оны не дейді? Мына ол түсінбейтін себебі бізде қазір психология білімі жоқ. Психология білімі деген мына қазақта арсыздық дейді да. Не нәрсенің арсы дейді? Яғни сенің сөз негізі. Yeah, арсыздық, ол жалған намыс деген арсыздық. Яғни сенде арсыздықтың бір белгілі болса, белгісі болса, сенің намысың жалған болады да. Сен намыстанбайтын нәрсеге намыстанасың. Намыстанатын нәрсеге намыстанбайсың. Көрдің бе? Осындай болады да. Соны енді мынандай пайда, соны жалған намыс дейді. Ол ардың толық болмауына. Мысалы, қазір кімде Мұхтар Шахановта жалған намыс. Ол тілді айтып отыр ғой. Еңбек етті бары, ана тілін қорғау керек, неге деп дейді? Сөзі дұрыс та, ал бірақ өзінде соның ары әлсіз де, ол жалаң бас жүреді. Яғни жасы жоқ, тақуаның несі, тақуалық жоқ, несі жоқ. Оның өзінде ар жоқ, мына ар қуаты жоқ, үлгісі жоқ та. Болса да жалған деп тұрсыз. Е, тек тілде тұр, ол жалған. Тілінде ғана, тұр да, ал өзінің амалында жоқ. Енді сен ана тілін енді сонда қарасай, сен ана тілінің ішінде осының бәрі ұғым тұр ғой. Сен таза болуың, тақуа болуың, не болуың, тәнді тазасың. Осы ана тілден пайда болмай ма қазақтың өзі? Сен тілді қорғайсың да, бірақ соның ішіндегі амалын орындамайсың, оны жалған намыс та. Сен мына жауыңды да, жауыңды да сыйла дейді. Қазақ ешқашан да мына көршімен қас болмаған. Жоңғарлармен соғысып жүріп, Абылай хан атамызда, біздің мына басқа аталарымызда осы қаншама осы жоңғарлармен қарсы өзінің туған баласын, ұрпағын өлтіріп отырып, солармен елшілікке барып, келісімге келгенде, біз дос болайық, қыз алайық. Иә, қыз алайық, бір-бірінен құдайықтай, құда болған. Сонда ол сенің әкесін өлтіріп отқан, анау соғы жоңғарға барып, соң құда болған. Себебі неге? Ол халықтың болашағын ойлаған. Өйткені өз басын емес, ол халықтың болашағын ойлады. Қазақ өнсін, біз көбеюіміз керек. Біз осы тыныш бейбіт өмір сүруіміз керек дейді да, соны ойлап өзін құрбан қылды. Өзінің анау тұрған намысын құр. Міне, нағыз намыс деген сондай болады. Ал қазір біз не істейміз? Біз қазір өзіміздің қарақан басымыз үшін орыспен де қасымыз, анаумен де қасымыз, ұйғырмен де қасымыз. Біз қазақ деген бір бөлек ұлт болдық. Міне, осының бәрі жалған намыс. Кекшіл? Иә, кекшілдік ол. Ол бұрын өткен, біз бүйткен. Ол кекшілдік мен енді оны бөлек бір тағы әңгіме ол. Бір жайлап бір. Бұл кекшілдік, бұл сол іштегі біздің мына бақ қонбаудан пайда болады. Іштегі мына арам жалған нәрсенің көбейіп кетуінен. Мына оны кекшілдікті Абай атамыз былай деген. Күшік асырап, ит еттің ол балдырды қанат дейді. Қиямет кезінде балдырлар ашылады деген. Яғни біздің аяқтың кірлеп жерден ажырауынан осыдан кекшілдік пайда болады. Яғни бізде иттік мінез пайда болады. Міне, жер ананың қадірін жоғалтудан. Сонан иттік мінез пайда болады да, адамда кекшілдік болады да, ұмытпайтын. Мал деңгейдегі жаңа өспейді ғой. Малдың деңгейде сол. Біз алты жанымыз өспей қалады. Алты жанымыз арыз болса, ол итке айналады да. Дәм сезу, ол сезім мүшелері өзгереді. Біз енді мысалы қазір сен әлі толық сезбейсің, өйткені қанша кеше қыдырып келдің, қаншама жерден тамақ ішіп келдің да. Мысалы мен сенің орныңда болсам, мен иә сол жақта аштан өліп қалуым мүмкін де, оны бәрі іше алмаймын. Ішкенмен де өліп қаламын, ішмесем де өліп қаламын. Екеуінде мен айтып тұрмын, мен келісемін сізбен, 100% келісемін. Сол ол өйткені өткенде алғымалы қайдасыз? Өткенде менде сезімдік, сасық сезімдік нәрсе жоқ. Сенде әлі өйткені келін жалаң бас жүреді, андан тамақ сен сасық сезім болды. Сенен ол қоғамнан пайда болып отыр да. Солай сені мәжбүрлейді жаңағы. Сондықтан енді сенде қанша деген кекшілдік бар. Кешілдік бар, оны байқан өткенде көшеге. Ашылық бар, кешілдік бар. Сол ана кекшілдік, ашылдың бәрін, сол қызғаныш, іштарлықты болды, не қылады. Енді бірден бірін кетеміз, мысалы біз кеудедегі сол, мына іштарлықтан, соның бәрінің қызғаныштан арылған кезде кеудемізге бақ қонады. Міне. Кеудеге бақ қонған кезде, адам кеудесіне бақ қонған кезде, ол кезде мына қолда ағарады, адамда енді міне онда ұждан пайда болады. Ұжданлық. Міне. Ұжданлық деген ол жанның жоғарғы дәрежесі. Алты жанның тазарып, қосылып, ол кезде сенде кеуде баққан кезде, сен қазір егер де кеудеңе бақ қонатын болса, сен мынау тұрған, бұлай әйел түгі жалаңбас жүрген еркекті жек көресің. Бір, соның иісін сен сезіп тұрасың. Бір, сонан кейін сен мына дәретсіз ешқан сенің қазір келінің қолынан тамақ ісең, сол замат асқанын тасысың бет ауырасың. Мінекей. Жей алмайсың мінекей. Қазір деп кейде болып қалады. Сол жанның оянғаны ғой. Бірақ сен толық емес қой. Ол толық оның кезде сенде жет. Ренжесіп қаламыз керек. Егер де ол кезде сенде жете пайда болады.
Көрдің бе? Жиде пайда бар. Керісінше енді сенде ол кеудеге баққанғыз, кеудеге баққанғандардың бел қуатында шипалық қасиет болады. Мысалы, сен келін анау қазір енді әртүрлі аудың тамақ ауруының белгілері болып отыр ғой. Соны сенің ұрығың арқылы емдеп кетеді. Қуат бере аласың. Міне. Қуат. Белге бақ қуған еркек өзінің әйелін емдеп алады да. Міне. Ұрығы арқылы, өзінің тазалығы арқылы. Сол сияқты балалы болмай жүрген адамдардың еркектердің жаңа сол соңғы әйелінің әйелінде я әйелінде белінде бақ жоқ, я өзінің белінде бақ жоқ. Міне көрдің ба? Осыны аяқтан бастау керек. Аяқтан бастау әуел мына бойдан бастау, ой түзеу керек. Солай кете беретін де. Енді сүйте барады да, енді бақ басқа қонады. Сен кеудеде бағың бар енді. Ұжданың бар. Сол кезде бақ қосқан кезде мына маңдай көз ашылады. Маңдай көз ашылады, енді ол бақтың да бағылау керек, қадірлеу керек. Сол маңдай көз ашылған кезде сен енді мына құс жолына жалғанасың, Құдайдан тікелей хабар аласың. Міне, шындық келтіру. Біз қазір осы ғылым мектебі осыны ашып жатырмыз. Мына аққуларды маңдайындағы бақты ашу. Ол енді сенің құпия тағдырың. Маңдайың соры бар дейді, маңдайың бақ ашылмаған дейді ғой. Ол құпия тағдырың. Яғни саған Алланың құпия жазып қойған жәннатпен байланысты мынау несі бар, тағдыры бар. Сол тағдырға сен енді бүкіл өзің тағдырыңды ғана өшіресің де, қайттан тағдыр жазасың. Яғни сен енді өмірге жаңадан келген мәңгілік жанды егесісің. Сен енді осы бір ненің егесі боласың. Яғни сен 1000 жыл өмір сүруге рұқсат аласың. Сол 1000 жылда енді сен осы 1000 жылда сен өзіңнен тарайтын ұрықтан жандарды соның тәрбиесіне айналасың. Біз қатарда яғни Алланың олар деген Аллаға тән деген. Алланың тәні боласың, яғни Аллаға тән деген Аллалық, ол Аллалық сипатқа ие боласың, соны қуат. Енді осылардың бақты қазақтайындан қопаң неген? Бақ деген енді бірінші байлық дегенде бірінші байлық денсаушылық, екінші байлық ақжаулық, үшінші байлық қонсаулық. Бұл осының өзінде біз енді түсінбейміз. Себебі неге? Біз ұғым жоғалтуған, философия өзіміздің философиямыз жоғалтуған. Иә. Біз айтамыз, ой, денсаулық. Бұл денсаушылық неден пайда? Осы айтқан тән саулық, жан саулық, мал саулықтан пайда болады да, мал жаның аман ба дейді. Енді саған жаңағыдай денің сау ма десең, есің дұрыс па деген сөз, иә? Қойшы, денің сау ма десең, сен есің дұрыс емес деген сөз, да? Ол сол тұрған бар ғой. Сондықтан бірінші байлығымыз біздің мына ақыл есімнің саулығы, сол байлықты меңгеру керек. Ол байлық менен сол мына аяқпен белмен байланысты, мінекей. Міне. Сонан кейін енді ақжаулық байлық дейді да. Иманның жартысы әйелде деген. Бірақ сен біз ойлаймыз, әйеліміз ақжаулық тартса, жаулық тартса, орамал кесе, етегін ұзартса, қарасаң сол енді ақжаулық қуат берді ғой. Ол қате ұғым. Ақжаулық деген әйел адамда бәрін жұп парқым жатқан ғой. Әр әйелде жоғарғы дәрежеге жеткен кезде мына кемпір дейді, кемпір аталады. Сары қарын бәйімше дейді, сары нұр болады. Мәрем анамды бүйтіп сары не тұр ғой. Міне Мәрем анамдық қасиет. Ол кезде аналық қасиет. Ана болдың, дана болдың дейді. Яғни еркектің ол көмекшісі данаға айналады. Осы кезде әйел мына өзінің немересіне нұр беруге қабілетті болады. Кәні өткізгіш. Мына немерелеріне аналық қуат береді да. Сон сар қарын дейді, бәйбіше дейді. Бірақ ондай қуатты меңгеру бәрібірдей домалақ ана болып, бәрібірдей мәрем ана болып, бәрібірдей айшана болып қалмайды, өмірге келмейді. Бізде тағдырда кемшіліктер бар, тағдырда үзілген бар. Қазіргі біздің әйелдердің өзінде жанның өзі әлсіз өте. Сондықтан балдарымыздың өзінде қазір қарап отырсаң, не абай атамыз айтқан, анадан төртеу, атадан алтау туғанымыз деген, ол төрт анам бар деген. Анадан төртеу деген менің анамда төрт аналық қуат бар деген сөз ғой. Мен туған анамда төрт аналық қуат бар деген. Атадан алтау тұрғаным деген менің әкемде алты ұрықты меңгерген деген де. Алтау араз емес деген де. Алтау араз емес, сондықтан жалғыз көру жайым жоқ дейді. Мына біз еркек болғаннан кейін біз атес болуымыз керек та. Яғни атес. Атес болу деген сөз біз мына рухани құтына жер қуатын, өсімдіктен пайда болатын қуат, жәндіктерден пайда болатын қуат, хайуандардан пайда болатын мына қандық жүйе, мына құстық жүйе, сосын адам жүйе, әруақтармен болады. Осы алты жүйені біз меңгеруіміз керек. Көрдің бе? Еркек болғаннан кейін. Бірақ бұны меңгеру үшін бізге жан керек. Жанды қайдан аламыз? Біз әйелдерден шарап түрінде, етектік сана түрінде аламыз әйелімізден. Аналық қанымыз, ананы сүттің не ғой, сол сияқты біз әйелден аламыз, бірақ ондай қуатты біз әйелден ала алмаймыз толық. Ондай қуат бар әйелдер қазақта қазір енді ол енді 10000 ба, 10000 біреу шығар. Бұрын 2000 бір болған. Бұл енді қазір 10000-ның ба біреу болуы мүмкін. Сондай жағдайда қазір біздің енді ол өзіміздің ұрықтық анау неміз болмағаннан біз атес бола алмаймыз, өз балдарымызға өзіміздің анау тегімізден ешқандай нені жалғаймыз, әлсіз болады.
Сосын енді ол жан болса, біздің ұрпақтарымыз кете береді, кете береді, сөйтіп қара нәсілге айналады. Баяғы төменгі нәсілге түседі. Осындай дәрежеге біз жеткеннен кейін Алла Тағаладан қазір осыны үкім түсті, 100 мың қазақ номадтық нәсілденеді, яғни ақ нәсілденеді. Алтау аразы болмайтын, атадан алтау, анадан төртеу табатын деп. Бірақ енді оны несін, біз оны жоғалтып алған нәрсені қалай жасаймыз? Біз бір қазақтың баласымыз айналып келген. Адам атадан тараған сияқты бір қазақтың тарадық. Енді мына сенің тұқымыңда қазір әйелдік жағынан да бостық бар. Бостықты енді вакуум дейді ғой. Соны қара меңгер болады. Бостық бар. Өзің тұрғында бостық бар. Әке жерден кеткен правосын тектер жоғалтпан, үзіп алдың, иә. Қолыңда сол бостықтарды толтыру үшін соның қоны сен енді өзің неңнен ата-тегіңнен қандай төбеңмен тұрсаң да алмайсың да? Ата-тегіңде жоқ сенің. Оны сен неге әулі әмбилер арқылы аласың? Әулие әмбиелерін. Әулие әмбиелер алу үшін сен енді басқа бір неге текке жалғануың керек. Мейлі ол ұлы жүз болсын, кіші жүз болсын, әйтеуір біреуге жалғануың керек. Жалғану үшін не істейді? Жалғану үшін бізде қазір осы ата жолында рухани неке болып жатыр. Бірлік. Бәрін бір адам сияқты, бір атаның баласы сияқты, бір қызмет жасаған, бірақ ол да аз. Өйткені ол енді мына рухтық тұрғыда біз сондай аламыз бір бірімізден. Қазір біздің осындай қызмет жасап жүрген мен арқылы сен көп босықтар толтырып жатсың. Бірақ мен арқылы сен жана алмайсың. Көрдің бе қалай? Осыны кездестіргеннің өзі сен қазір сол өзіңнің ата тегіңдегі босық рухтарды мен арқылы, яғни алып жатсың. Ол кімнен беріп жатыр? Қай атадан, қай әулиеден беріп жатыр? Мен пірлерім көп қойым тұрған. Сол арқылы саған беріп жатыр. Оны тұр мен арқылы деп айтқан, мен тек бұл жерде өткізгіштік көзгілдірікпін. Оптиканы көзіңе киген сияқты, ана келген қуатты мен саған басқаша бейнелеп беремін, деймін. Ана қамшымен де мен деген сияқты, бірақ ол саған тиіс Алланың берген қуаты ол. Ол менен шығып жатқан жоқ. Осылай түсіну керек та. Енді жандық қуатты әйелің келін мысалы қанша несін дәретін түзесін, бәрін түзесін, ол ана жоғалтқан жанды ешқашан не қылмайды, бостықты. Толтыра алмайды. Өткені уақыт өтіп кетті. Ол қайттан қыз болып туу керек еді. Ол ана қылығын бәрін қайттан сөйіп бастан бастау керек. Көлеңкелерін қайттан өсіру керек та. Оның бәрі жоғалтып алды. Сондай жағдайда енді сен соны толтырғың келе ме? Енді соны Аллаға қалай жақындадың ба? Сен бақыт іздедің ба? Оның міндетті тұрған сынағы бар. Саған тапсырма түседі. Бір ұнатпайсың. Ешқандай сенде махаббат ешқандай оған жоқ. Сондай сен әйелге үйленуің керек. Ол баласы бар ма? Ол басқасы бар ма? Ол бойдақ па? Ол ауру ма? Ол білмейсің. Мен саған сол аманат түседі. Мысалы сондай аманат түсіп жатыр, көбісін көрсетіп жатыр, бірақ олар көп еркек оны бас тартып жатыр. Аманат түсті ме, сен соны орындауың керек. Ол әйелге де соны сені көрсетеді. Аманат. Оңай емес. Көрсетті ме, екеуі қосылма, ит пен мысықтай болып өмір сүресің де, бірақ сүйте-сүйте жарастырып, өмірің соңына барған кезде ана қуатылмасты ғой. Келісу кезде барып түсінеді. Ох, мынау деген бақ екен ғой дейді да. Бақ дегенді өмірдің соңында ғана түсінеміз да, саған да берген, оған да берген бақ екен деп. Бұны енді мынандай тәмсіл бар. Бір әулие ауыл шәкірт іздеп келсе, ауылдағы ең бір жаман ұрысқақ қатынды әйел қылып алыпты да. Сосын ана шәкірт сұрап, сіз қалай мынау дейді. Анау отырса опақ ұрысып отырады дейді да. Әйелі мылқ етпейді, отырып күліп отыра береді дейді да. Сосын бұл қалай десе, мен осы Алланың қалауына жақындау үшін осыны жасадым деді да. Сөйтіп жақындайды екен деді да, ол да барып ауылына барып сөйтіп үйленген екен. Быт-шыт бол, өмірің бәрін быт-шыт бол. Міне солай ғой. Құдайдың қалауы сонда. Сізге айтқан ғой, мен сөйтіп ем, ал ұстаз, мен осындай жағдайға түстім деген, сен әуел менен сұраман ба оның, деді тәсін. Енді біз қазақта не болған, біздің бақсы аталарымыз болған, ауру біреуді барып, сондай пәлен жерде ауру қыз бар, осындай негізі соны барып, емдіп, өзін тоқалып алған екен. Ана босықтың көрдің ба? Өйстіп біздің тегіміз сақтаған. Ал енді көбісі аянменен бізді қосып ана бәйбіше тоқал салды дегеннің өзі, сонда сарғарым бәйбіше ана бәйбішені сақтау үшін. Бәйбішенің қосына толтын төрт аналық тамырға жалғау үшін дегенді. Бірақ бұны біз енді шариғат дейміз, анау дейміз, басқаша түсінеміз. Бұл енді жоғарғы дәрежеде ұғым, мен бұны түсінетін өзің қауым пайда болады да бірте-бірте. Оны әйелдердің арасында да осындай қазір пайда болды, сондай бір текті әйелдер бар, соны айтады маған аға дейді. Сондай шынымен көрсетсе, сондай еркек болса мен тиер едім дейді да. Енді бала туған, не қылды, я біреу осындай өмірден қыспақ көрген, енді түсінді ғой өмірдің. Жәннатқа бару үшін не осының оны ана жібіпті жалғау керек дегенде, соны көздер жанып кәдімгі кімнің өтірік шынап айтқан болатын ғой, шын ішінен шығып отыр да. Шынымен тиер едім дейді да, мейл тәуекел дейді да. Мен оны ақша сұрамын сенің дейді да, маған өмірге ұрпақ әкелсем болды дейді. Көрдің бе ана тек мен жалғасам болды дейді да, ата бабамның айтқан несін соның орнын ана босқа толтырсам екен деген бар. Міне қазір осыны біз әйелдерім сондай дәрежеге жеткен ғана бұл мүмкін. Болмаса кәдімгі ол сынақта сынақ кете береді, сыртынан әңгіме өтіп кетті, анау болды деген сияқты. Осының міне бұл не, осының бәрі біз бақты
бақты бағалап, соны тәрбиелеп, бақ қарасын, қадыр дәрсін деп, бақ қарау үшін не істеу керек? Міне, соған кеп тұрады да. Қалай? Бақ қарасын, қадыр дәрсін дейді. Бақ қадыр болып дарыйды. Қадыр аяңға келеді. Қадыр беліңе келеді. Қадыр кеудеңе қонады. Қадыр төбеңе, маңдайыңа не болады. Міне, қадыр деген сол. Ол қадыр не? Ол Мұхаммед дегенді. Баста оны садақ жаратқан Мұхаммед. Сендерге Мұхаммедті рахмет түрінде жүрін. Алланың рахметі біздің сонда осылай болып келіп неге. Бірақ Мұхаммед болғанда тек қана бір адам емес қой. Оның Мұхаммед дегендегі кезде енді сол кезде бүкіл әулиенбилердің бәрі Алланың достары кіріп кетеді. Біз. Олардың артын сапта тұр да. Бірақ бір адам арқылы өтті, оның артында үшкіл болып кәдімгі не тұр? Не? Басында Мұхаммед пайғамбарымыз тұр. Артында енді тіптен Мұса пайғамбар бәрі соның артынан еніп кетеді. Болды. Ол исламды өзінің сол Мұса пайғамбардың қауымдары исламды қабылдаса, Мұса пайғамбар да сол неге кіріп кетеді. Көрдің бе? Сондықтан ол бүкіл пайғамбар Иса болсын, Мұса болсын, Сүлеймен болсын, сол өздерінің қауымдарының исламға кіргеніне олар мүдделі қазір соған жұмыс істеп жатыр. Бүкіл әлемде. Исламды соны сол исламның сол бүкіл исламдық күресін тобыр болып бәрі исламға енгенген құрындайып тұр ғой. Сол исламды ендіретін, соны сыйғызатын, соның сөзінің ұғымы, ұғымдылығы сәйкес келетін қазақ халқы ғана. Көрдіңіз бе? Бізге мына Буддан, Ибрийін бәрі сиіп кетеді да. Бірақ енді соны сыйдырмау үшін бізде іштарлықты қолдан жасап жатырмыз. Мына елбасымыздан бастап осы іштарлықты қазақтың ішін тарылту керек, көңілін басу керек. Банағы деген ұғымды түсінесіз. Іштарлық деген біз іштарлықты біздің қызғанышпен алысырам ол емес. Біз ана іштегі мынау іштарлық деген не сенің компьютерің бар ғой. Сонда компьютерің белгілі бір қуатты сыйымдылығы бар, жеске диск, иә? Сол жеске дискке сен ана неше түрлі мультфильмді сал, концертті қоя берсең, керек ақпаратың сыймай қалады ғой. Сол кезде нені ойлайсың? Сен аласың да, маған мультфильм керек жоқ, жасым келді, көрмеймін десең, алып тастайсың. Жасың келді, бұрын қызық еді. Сөйте-сөйте осы концерттің маған не керегі бар дейсің да, оны да алып тастайсың. Сөйте-сөйте ол концерттер, ойын-сауықтар алып тастадың да, ана орнына енді сен өзің керегіңді табасың ғой. Енді қарасың, ана қорған, бұрын бәрі ана сен масхабта жақсы көрдің, ананда солардың ішінен енектен өткізесің де, ана керек емесін алып тастайсың да. Осылай. Сонда ана сенің жеске дейсің сыйымдылығы көбейе береді. Іштарлық деген жүректің сыйымдылығының азайып кеткені да, жүректе 200 чакра бар, соған бүкіл әлемдегі жақсылықтың бәрі сыйып кетеді да. Жақсылық жаратқан ғой. Сонда жақсылық, сенде 200 жақсылықтың түрі бар, сол жақсылық ана жақсылық таниды да. Ол жамандықтан жиренеді. Сен жүрегіңе Алла тағала соның бәрін не болмаса, болмаса, егер де оның орнына шайтан кіріп алса, сен саған керінше көрсетеді. Ана жаманның бәрін жақсы көрсетеді. Міне біздің жүректе отырған 200 нейрон сол жарыққа айналса, іштарлықтан басталады. Сонда сендегі анау жүрегің сыйымдылығы неғұнда, енді саған сыйымдылық қандай нәрсе болсын, ол мысалы арам ас кірсе ішіңе, оны қуып шығады бірден асқазаның. Қабылдамайды. Міне жүрекпен байланысты. Жүрек тапсырма беріп тұрады ғой. Сол сияқты сен аяғың ашылып қалды ма, сенің енді аяғыңның өзі саған сездіреді. Жап менің аяғым деп. Білегің ашылып қалды ма, білегің сездіреді маған. Жап дейді. Басың ашылды ма, тыным бермейді. Ыңғайсыз. Түнде сен басың қақияң түсіп қалды ма, оят жібереді. Тұр дейді. Ана тақияң деген дейді. Ол неге? Ол тұрған ана жүректегі жүрек сөйлейді. Біз сондай жүректің сөзін түсінетін дәрежеге жетеміз. Ол деген сенде сол енді сен соған саған енді ол сенде ғана бақтың белгілері аяққа түскен. Белге түскен, көрдің бе соны не болып жатыр? Белге. Енді ол кеудеге әуелі белгілер түседі, таңба түседі. Кеудеге енді таңба түсіп жатқаны. Көрдің бе? Кеудеге таңба түсіп болды ма, бір күні маңдай көзге таңба, маңдайың ауыра бастайды да, бір түрлі тартып мына жерің. Сосын енді қарап отырсаң, енді жүрекке жүрек сөйлей бастайды. Жүрегің сөйлей бастайды, ішіне айта бастайды да. Жүректің амбалын түсіндеген ғой Шәкәрім атамыз. Сен жүрегің сөйлейді кәдімгідей. Жүрегің айтып тұрады, сен жүрегің тән, соны жүрегіңмен сөйлесу керек та. А кейде жүрегіңе нәпсі кіріп алса, жүрегің саған айтады, қой дейді, ананы істеме, қайтесің дейді соншама, шаршап, нең бар дейді. Сондықтан мына қазіргі адасып қалған, сондықтан жүректі сөйлеп, Алла тағаланың тікелей хабары болсын, біздің аяқпен бастаза болу керек. Міне.